ауыл шаруашылығы өнімдерінің жалпы шығарылымы ағымдағы жылдың қаңтар маусымында 510 миллиард теңгені құрап, 1,4% артты. Ең алдымен өсімдік шаруашылығында көктемгі дала жұмыстарының қысқаша қорытындысын айта өтейін. Ағымдағы жылдың маусымның ортасына қарай республикада егу жұмыстары толығымен аяқталды. Үкімет, министрлік және жергілікті атқару органдарының тарапынан көктемгі дала жұмыстарын жүргізуді қамтамасыз ету үшін ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілердің қаржылық және материалды техникалық жабдықтау мәселелерін шешу үшін бірқатар іс-шаралар қабылданды. Оның ішінде Қазагро тарапынан республикалық бюджеттен 60 миллиард теңге жеңілдетілген несие мен жеңілдетілген пайызбен несие берілген атап өту қажет. Арзандатылған дизель отын мен ауыл шаруашылық тауар өндірушілері толық қамтамасыз етіліп, оларға 342 мың тонна отын жіберілген. Тұқым мәселелері де уақытылы шешіліп, толық 100% қажеттілік жабылған. Осыған мемлекеттік тұқым ресурстарынан тұқым жіберу және әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының кепілдігіне негізделіп, Қазагро тарапынан кредит берілгені көп оң әсерін тигізді. Бұл әсіресе былтырғы жылдың қуаншылық болғанын ескеретін болсақ, өте көп көмек көрсетілгенін айтуымыз қажет. Осының бәрінің негізінде көктемге егіс жұмыстары уақытылы жүргізілді. Облыстардың алдын ала мәліметтері бойынша ағымдағы жылдың ауыл шаруашылығы дақылдары 21,4 миллион алқапта орналасты. Бұл 2012 жылғы деңгейден 0,1 миллион гектарға артық. Көктемгі егіс алқаптары 18,6 миллион гектар құрады. Дәнді дақылдар 15,8 миллион гектар, соның ішінде бидай 13,1 миллион алқапқа егілді. Қазіргі уақытта өсімдік шаруашылығындағы негізгі міндет бұл егістік алқаптардың әртараптандыруы болып табылады. 2012 жылы бидайдың егістік алқабы 64% құраса, 2013 жылы 60%-ға дейін қысқарған және 13,1 миллион гектарды құрап отыр. Бұл мәселеде оң бет алыс бар. Есімізге алатын болсақ, ең жоғарғы үлес 2009 жылы болған. Ол жылы бидай дақылы 14,8 миллион гектарды құрап, бұл бүкіл егістік алқаптардың 70%-ын құраған болатын. Қазіргі уақытта осындай әртараптандырудың арқасында бидайдың орнына егістік алқаптарға дәндік жүгері, арпа, сұлу, майды дақылдар және жемшөптік дақылдар орын алып отыр. Мысалы, биылғы жылы жемшөптік дақылдар былтырғы жылға қарағанда 300 мың гектарға артық егіліп отыр. Бұл әрине мал шаруашылығының даму негізінде болып табылады. В настоящее время идет подготовка к уже началась подготовка к уборочным работам, решаются вопросы обеспечения дизельным топливом сельхозтоваропроизводителей, утвержден совместно с Министерством нефти и газа график обеспечения сельхозтоваропроизводителей и закрепления за НПЗ областей. Запланирована поставка 410 тысяч тонн удешевленного дизельного топлива. Цены будут на уровне весенних. Это означает, что примерно на 10% дешевле среднерыночный цен на АЗС. В южных регионах республики были проблемы по подаче воды из сопредельных государств, в частности, в Жамбульской области по каналу Коксай, в Южно-Казахстанской области по каналу Досток, а также в Кызылординской области объем, подаваемый из Шадаринского водохранилища, был недостаточен для заполнения рисовых чеков. Однако Министерством охраны окружающей среды проведена соответствующая работа, и основные вопросы на сегодняшний день сняты. В вопросах животноводства у нас, значит, видим определенное сокращение в целом поголовья скота. В
частности, крупнорогатого скота на 0,1%, овец на 1,2%, верблюдов на 5,6%, свиней на 19,3%. При этом здесь основная причина — проводимая идентификация, так как мы видим, что в агроформированиях наблюдается очень динамичный рост, и этот рост, он очень стабилен. Например, по состоянию на 1 июля 2013 года численность крупнорогатого скота увеличилась в среднем на 20% в агроформированиях. Лошадей на 16,3%, верблюдов на 3%, овец на 5,2%. Также растет продуктивность скота в целом и в агроформировании в особенности. В вопросах переработки сельхозпродукции есть положительная динамика. Объем производства продуктов питания в январе-июне 2013 года составил 449,9 миллиардов тенге, что на 2,1% больше, чем за аналогичный период. В частности, за отчетный период по сравнению с соответствующим периодом отмечается рост производства колбасных изделий на 12%, обработанного молока на 8,7%, сыра и творога на 32% кисломолочной продукции. Также мы видим, есть положительная динамика в внешнеторговом обороте. За первое полугодие увеличился объем экспорта переработанной продукции. За январь-апрель 2013 года по сравнению с аналогичным периодом 2012 года увеличились объемы экспорта крупы на 3,4%, растительного масла на 4%, кисломолочной продукции на 46%. Дальнейшее развитие пищевой и перерабатывающей промышленности будет осуществляться в рамках плана мероприятий по поддержке и развитию предприятий переработки, так называемый мастер-план, который создан в рамках программы «Агробизнес-2020». Деятельность министерства в третьем квартале текущего года будет направлена на реализацию задач, поставленных в программе по развитию АПК до 2020 года, сохранению стабильности внутреннего продовольственного рынка и своевременному организованному проведению уборочной кампании. Об итогах реализации программы по развитию агропромышленного комплекса мы планируем доложить подробно на заседании правительства 13 августа 2013 года. Спасибо.